Әділет министрлігі Digital Justice жобалар жиынтығы шеңберінде жаңа қызмет іске қосты. Енді ел азаматтары мобильді қосымша арқылы жауапкершілік шектеулі серіктестікті назарда тіркеуге мүмкіндік алды. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасының әділет министрлігінің ресми өкілі Талғат Уәли хабарлады. Жалпы еліміздің цифрлық даму саласында қандай жаңашылдықтар бар, ол жайында әріптесім Ануар Қарбозов. Қазақстан Республикасының цифрлық даму министрлігінің мемлекеттік қызметтер комитетінің төрағасы Дәулет Бекманов мырзамен сұхбаттасқан ет тыңдап көрелік. Кезекті мәселе бұл енді цифрлық саладағы өзекті проблемалар, мәселелер, мемлекеттік қызмет көрсету саласындағы негізгі сұрақтарымызға жауап беретін бұл цифрлық даму министрлігінің мемлекеттік қызмет көрсету комитетінің төрағасы Бекманов Дәулет Мырзадан сұрап білеміз. Дәулет Мырза, уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Енді мемлекеттік қызмет көрсету саласында қандай жаңашылдықтар бар? Енді ел білетін бұл көп жағдайда Егов портал дейміз ғой. Бәлкім өзге де бір жаңа жоспарларыңыз, жақсы-жақсы жаңалықтарыңыз бар шығар. Ассалаумағалейкум. Енді біз жаңа жаңалықтар өте көп. Енді мысалы, ең соңғы жаңалықтар, мен ойлаймын, біздің азаматтарымыз бәрімізге ұнаған жаңалықтардың бірі. Ең қиыны біз Егофты қолдану, жаңа электрондық қызметтер алу бойынша біз электрондық цифр қолданба дейміз ғой. Соны мысалы, алу керек, бүкіл қызметтер алу үшін сізде электрондық цифрлық қолданба болу керек. Оны алу үшін біз жаңа халыққа қызмет көрсету орталықтарына баратынбыз. Жаңа өтінішіміз беретінбіз, сонымен оны біз флешке жазып аламыз, ол жаңа файл болады. Сонымен оны бір жерге тастамай жүру керек, біз жа пароль дискке салып жүру керек. Сонымен біз не істедік? Біз жа егіңіз көрсеңіз, QR арқылы қол қою болды. Өзіңіз білесіз қазір біздің барлық жерлерімізде, даже мысалы автобуса жүрсек, мысалы, төлемді біз QR арқылы төлейміз. Дүкенге барамыз, дәріханаға барамыз, барлық жерде біз қазір QR-мен төлей жүрміз. Дәл солай біз өзіміздің қосымшаны да солай жасадық. Қазір енді ыңғайлы, сіз телефонмен аласыз, жаңалықты қолыңыз қойып кете бересіз. Дәл солай біз бұл жалғыз біздің Еговқа ғана емес, бұны біз жоғарғы соттың сайтына, отбасының сайтына, тағы да басқа осылай танымалы қосымшаларға, жаңалық сайттарға біз осы жаңалықты енгізетін боламыз. Яғни халыққа қол жетімді болады, бұрынғыдай. Соны деп жатамыз ғой, халыққа қызмет көрсету орталықтарына сабылып жүрудің қажеті жоқ, тек тиімді тұстары ғана байқалады. Қазір біз электронды цифрлық қолтаңбаңыз, мысалы, сіз дәл қазір осы жерде тұрып ала аласыз. Еш жаққа барудың қажеті жоқ. Соны біз әрқайсысы біз оны дамытып, QR подписание, QR қол қою қылдық. Енді ыңғайлы, ешқандай парольді еске салу керек емес, тағы басқа керек емес. Өзіңіз қазір біз қалай болдық? Біз қазір азамат өзінен телефон қалдырмайды, смартфонын. Ол сияқты смартфон арқылы қол қойып кете бересіз. Ол біздің ең басты и көп біздің электрондық қызметтерді қолдану бойынша тежеп тұрған зат болды. Қазір енді осыны біз жасап, әрқай дамытқан екен, біз көп сұрақтар шешеміз. Тағы қандай жобаларыңыз бар, бәлкім жаңашылдықтар, мысалы QR-дан бөлек? QR өте тиімді болды расында. Енді қазір жаңашылдықтарымыз, сіз өздеріңіз жақсы білесіздер, мысалы цифрлық құжаттар дейміз. Енді уже өздеріңіз қолданып үйренген шығарсыз, мысалы қыз шұғыл түрде ма, немесе бір себептермен аэропортқа алдыңыз, вокзалға бардыңыз, құжаттарыңызды ұмытып кеттіңіз. Қазір таңда сіз телефоныңызды аласыз және әрі қарай, егер сізде Егов қосымшасы болмаған жағдайда, сіз егер Каспи қосымшасы немесе Халық банк қосымшасы солар арқылы көрсетіп, әрғай өздерің жол жүріп кете бересіздер. Ол біз заңға кіргізіп, қазір барлық мемлекеттік орны, тағы басқа бүкіл негіз барлық мекемелер сол цифрлық құжаттарды қабылдау қажет. Дәулет Мырза, кешелі бері супер цондар деп айтылып жатыр енді. Жаңа енді өзіңіз QR дедіңіз. Бұл тұста суперцонның не қажеті бар, ол кімдерге арналған? Енді біз мемлекеттік органдармен, мысалы, министрліктермен, немесе әкімшіліктермен көрсетіп қызметтерді, біз енді бір жерге топтадық, электронды қылдық, сон арқылы көрсетіп жатырмыз. Ал негізі
супер сон дегеніз ол тағы да басқа мемлекеттік емес қызметтер. Мысалы, сіз коммуналдық қызметтер, монополистердің көрсететін қызметтері. Ол үшін мысалы қалай айтсам екен? Мысалы, сіз пәтер сатып алдыңыз. Сіз менен пәтер сатып алдыңыз. Енді сіз, иә, біз оны электрондық түрде немесе нотариус арқылы жақсы істедік. Құжаттардың бәрін туралау бойынша. Енді әрқайсысының жұмысыңыз не? Сіз барып, суға, не жарыққа, сіз қайтадан договорды қайта рәсімдеу керексіз. Олсын сіз басқа жерге бару керексіз. Ал сол біздің азаматтарды жан-жаққа шапқылат қылмай, осы біз супер сон деп, бүкіл біздің азаматтарымызға, жаңа бизнеске қажетті қызметтерді бір жерге шоғырландыру. Мен бір жерге келіп, қызметтерін бітіру керекпін. Ол енді екінші тапқа біз олардың да қызметтерін электронды қыламыз, үйден шықпайтындай қыламыз. Ал қазір таңда біз электронды қызметтерді жасадық. Жақ енді коммунал, монополистердің қызметтері әлі ол жақта жұмыс істеу керек. Сол үшін азаматтар ыңғайлы болсын, қазір біз жоспарлап отырмыз, оларды бәрі бір жерге шоғырландырсақ. Мен келемін. Яғни халыққа жүрудің қажеті жоқ, енді кез келген құжатты үйде жатып ақ. Иә, енді біздің мақсатымыз сол. Енді біз мақсатымыз қалай, енді біздің президент кеше тапсырма берілді, invisible government дейді, көрінбейтін мемлекет. Сол себепті біз... Иә, осы турасында да сұрағым келіп еді, тұжырымдама осы көрінбейді. Осы тұжырымдаманы біз дайындап отырмыз. Оның ең бастысы, біз бүкіл азаматтың туудан бастап жаңағы пенсияға шыққанға дейінгі өмірлік жағдайларда бүкіл қызметтерді оған проактивті түрде көрсету. Мысалы, бала туылды, оған қажетті төлемдер төленді. Жаңалегде мектеп дейміз, жаңалегде басқа мекемелерге кезекке қойып, сразу арғай ол ананың ең басы ол балаға жаңалег тәрбие беру. Қалған бәрі мемлекеттен басқа органдардың қызметтері олар көрсетілу керек. Кеше мысалы біз солай туу туралы бөлек бүкіл біздің өмірлік жағдайды қарадық. Мысалы қызметтерді біз дұрыс дедік. Ал бірақ бір кемшіліктеріміз бар екен. Өйткені мысалы бала туылғаннан кейін 3 күнде патронатты медсестра келу керек екен. Ол көп жерде келмеуі де мүмкін. Ал біз екі сол жағдай SMS жіберіп тұрмыз. Сізге келді ма, келмеді ма? Сөйтіп біз жаңағы invisible government деген біз өзіміз азаматтарға проактивті түрде қызмет көрсетіп, және дұрыс бағытта отырамыз.